Қазақ әдебиеті. Ғасырлар қойнауынан ұрпақтан ұрпаққа жеткен аңыздар мен эпостарға өте бай. Мыңдаған жыл бойы ауыздан ауызға таралған сөз өнерінің асыл қазынасы баспа машинасымен бүгінде кең таралған электрондық құрылғыларсыз-ақ біздің дәуірімізге дейін сақталып жетті. Ауыз әдебиетінің бай мұрасын құлағына сіңіріп өскен Мұхтар Әуезовтің әлемге танылған ұлы жазушы атануына да қазақ халқының сөз өнері әсер еткені сөзсіз. Оның балалық шағы өте ауыр болған. Жастайынан ата-анасыз қалған Мұхтарды ағасы ағартушылар семинариясына оқуға жіберген. Өмірдің жолдаған сындары мен жетімдіктің ауыр қасіреті болашақ жазушына да оның сөз шеберін шыңдай түсті. Оқуда да ол өз алғырлығымен қатарластары арасынан көзге ерекшеленген. жасында ол өзінің алғашқы еңлік кебек пьесасын қойды. Қазақтың Ромеосы мен Джульеттасы туралы аңыз сахнада көрініс тапты. Мұның арқасында жастарында драматург Мұхтар Әуезов өзінің туған өлкесінде танымал болды. Мұхтар Әуезов бозбалалық шағынан қазақ халқының мәдениеті, философиясы мен әдебиеті салаларында зерттеу жұмыстарын жүргізуді қолға алған. Алайда жазушының өз таланты мен ел арасында танылуы кеңес елінің басшылығының көңілінен шықпады. Мұхтар Әуезов туындылар қатты сынға алынып, қудаланған. Бұған қарамастан Әуезов өзінің ұстазы Абай Құнанбаевтың 100 жылдығына арнап, Абай операсының либреттосы мен Абай әндері фильмінің сценарийін жазып шықты. Бұдан соң Абай туралы оның тұңғыш кітабы жарық көрді. Ол жазушының ұлы туындысына айналған Абай жолы эпопеясы еді. Бұл Абай Құнанбаевпен бірге сол дәуірдегі барша қазақ халқының өмірінен сыр шертетін шығарма. Жайлаудағы қазақ халқының тіршілігі, тарихымыздың сан алуан соқпақтарын сипаттаған туынды. Бүгінгі күні Абай жолы әрбір оқырман сөйлесінде төрінен табылатыны сөзсіз. Сол кездің өзінде роман әлемге танылып, тіпті батыс жазушыларда оған қатысты өз пікірлерін білдірді. Қандай тылсым, әрі ғажайып туынды. Жанданған дала өзінің тамаша жаратылыстағы табиғатымен, ишарасымен және кесек мінездермен қайран қалдырды. Шекспирлік кім қуыт оқиғалар қандай десеңізші. Бұл 20 ғасырдағы тамаша романдардың бірі. Мұндай құбылыстың орын алғаны заңды. Азия елдері тарихында мұндай роман бұрын соңды болған емес. Қаншама уақыт өткенімен Мұхтар Әуезовтың туындысы әдебиет өнерінің шыңы болып отыр, әрі өз танымалдылығын жоғалтқан жоқ. Шытырман оқиғалар, қайталанбас көркем бейнелер, махаббат пен қайғы, көз жасы мен қуаныш, мұның барлығы бір шығармада үйлесімді сабақтастық тапқан. Әуезов қаламынан туған бейнелерге бүгінгі күніде біздің өмірімізде орын бар. Оның оқуға жеңіл, әрі бай тілінің арқасында туынды кейіпкерлері шексіз өмір сүретіні айдан анық. Ғасырға жақын уақыт өтсе де Мұхтар Әуезовтың есімі ұмыт болған жоқ. Оның туындылары бойынша көркем фильмдер түсіріліп жатыр. Оның биографиясы таңданарға тұрарлық, әрі оны экранизациялауға да болады. Оның құрметтейтін ұрпақтары Тянь-Шань шыңына әдебиет институты театрға Мұхтар Әуезовтың атын беріп отыр. Ал оның атымен аталатын көшелерді Қазақстанның әрбір қаласынан кездестіре аламыз. Әуезов есімі әдебиетте алтын әріппен жазылған қайталанбас тұлға.